Ассаламу алейкум, мәлімет. Эфирде хабар арнасының қорытынды жаңалықтары, студияда Зейн Әліпбек. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулинді қабылдады. Кездесу барысында мәжіліс төрағасы елбасын төменгі палатаның жаңа саяси маусымдағы жұмысымен таныстырды. Мәжіліс қарауында қазір 45 заң жобасы бар. Нұр Отан фракциясына елбасының әлеуметтік бастамалары, 100 нақты қадам ұлт жоспары мен президенттің сайлауалды бағдарламасының сапалы орындалуын бақылау бойынша ерекше міндет жүктеледі, деді Нұрлан Нығматулин. Тұңғыш президентке сондай-ақ алдағы Еуропа мен Азия парламенттері спикерлерінің отырысына дайындық барысы баяндалды. 24-де спикерлердің жиналысы болады. Қалай болып жатыр? Қанша елдің келетін болды? Үлкен халықаралық жиынға 65 мемлекеттің парламент делегациялары келетін болды. Оның ішінде 43 делегацияның спикерлері өздері басқаратын болды. Бұл жалпы ең соңғы 20 жылдың ішінде ең жоғары деңгейге өтіп жатқан парламенттің жиыны. Биыл ол сіздің Евразия идеяның 25 жылдығына кезінде Москвада жариялаған сол 25 жылына арналып жатыр. Отырыс Еуропа мен Азия мемлекеттерінің маңызды саяси оқиғасы. Парламент спикерлерінің 4-ші жиыны үлкен Евразия диалог, сенім, серіктестік тақырыбында өтеді. Қазақстан ұсынған күн тәртібі Еуропа мен Азияның ықпалдастығын күшейтіп, қауіпсіз әрі тұрақты Евразия аймағын құруды көздейді. Бүгін үкімет мемлекет басшысының жолдауын іске асырудың жалпыұлттық жоспарының жобасын қабылдады. Құжат 5 бағыт бойынша 81 іс-шараны жүзеге асырудан тұрады. Міндеттерді орындау үшін қаражаттың бір бөлігі республикалық бюджетте қарастырылған, ал қалған бөлігі жоба мәжіліс талқылауынан өткеннен кейін қосылмақ, дейді жауаптылар. Көкшетау қаласының тұрғыны Елена Бұйданова киім тігу ісімен айналысады. Шағын және орта кәсіп иелерін алдағы 3 жылда салықтан босату туралы президент тапсырмасын қуанышпен қабылдапты. Бұл бәсекелестікті арттырып, бизнесті одан әрі дамытуға зор мүмкіндік береді, дейді ісмер. Міне, бұла есептеп шығаруға болады. Мәселен, бір компания жылына 68 миллион тенге табыс табатын болса, ол сол кірістің 3%-ын салық ретінде төлеу керек. Бұл дегеніміз 2 миллион 40 мың тенге. Енді мұны төлемейміз. Осы арқылы біз жеңілдікте жасай аламыз. Қосымша жұмысшыларды да ала аламыз. Шағын және орта кәсіпкерлік салық төлеуден босатылғаннан кейін келер жылы ел қазынасына 200 миллиард теңгеге жуық қаржы түспейді. Бұл жайында бүгін үкімет үйінде жолдауда жүктелген міндеттерді орындауға арналған жалпыұлттық жоспарды таныстырған премьер-министрдің бірінші орынбасары, қаржы министрі Әлихан Смайылов айтты. Бұл қаржының орнын үкімет мүшелері салықтық және кедендік әкімшілендіру арқылы толықтырмақ ниетте. Әлихан Смайыловтың айтуынша, міндеттердің кей бөлігін орындау үшін жұмсалатын қаржы республикалық бюджетте қарастырылған. Ал қалғаны жоба мәжілісте талқыланғаннан кейін қосылатын болады. Жолдауды іске асыру жөніндегі жалпыұлттық жоспар 5 бағыт бойынша 81 іс-шараны атқарудан тұрады. Әлеуметтік жаңғыртудың жаңа кезеңі 4-ші бағыты бойынша 18 іс-шара қарастырылған. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша тұрғын үйге кредит беру кеңейтіледі. Жоғары оқу орындарының санына талдау жүргізіледі. Педагогтардың мәдениет және өнер ұйымдары қызметкерлерінің еңбекақысы ұлғайтылады. Нақты міндеттер айқындалды. Үкімет жалпыұлттық жоспарды қабылдады. Көрсетілген тапсырмаларды орындау бойынша бірінші басшыларға жауапкершілік артатындығын премьер-министр Асқар Мамин ескертіп, жұмыста қарқын қосу қажеттігін айтты. Президент өз жолдауында негізгі 5 бағыт бойынша бірқатар басты міндеттерді белгілеп берді. Мемлекет басшысының жолдауын іске асыру жөніндегі жалпыұлттық шаралардың ұсынып отырған жоспары берілген тапсырмалардың негізінде дайындалды. Президент құжатты бекіткеннен кейін мемлекет органдары мен әкімдіктер алға қойылған міндеттерді шешуге дереу кірісу керек. Жалпыұлттық жоспардағы шаралардың орындалуы бойынша бірінші басшыларға дербес жауапкершілік жүктеледі. Жиында қаралған тағы бір өзекті мәселе 8 айда игерілген қаржы. Жыл басынан бері қаржы министрлігі бюджеттік ақшаны жұмсау барысында бірқатар бұзушылықтарды анықтады. Жалпы сома 154 миллиард теңге. Премьер-министрдің бірінші орынбасары қаржы министрі Әлихан Смайыловтың айтуынша, қаржының 140 миллиард теңгесі аудит барысында қалпына келтірілген. Ал 465 миллиард теңгеге жететін мемлекеттік сатып алудағы олқылықтар бойынша ескертулер жасалыпты. Жалпы игерілмеген қаржы ішкі істер, қорғаныс, экология, геология және табиғи ресурстар министрліктерінде көп.
Қазіргі таңда игерілмеу сомасы 1%-ден аз. Жылдың аяғына ол 70 миллиард теңгедей. Бізде қазір 8 айдың қорытындысы бойынша шығыстар 7,5 триллион теңгедей. 7,5 триллион теңгеден 74 миллиард теңгесі игерілмеді, бірақ та оның әртүрлі себептері бар. Негізгі себептер мемлекеттік сатып алу конкурстарының ұзақ өткізілуі және өнім берушілердің шарттық міндеттемелерді уақытымен орындамауы. Ал экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі мемлекеттік органның қайта құрылуына байланысты қаржыны уақытында игере алмай отыр екен. Бірақ министрлік жетекшілері олқылықтарды қысқа мерзімде жойып, ақшаны пайдаға жаратамыз деп уәде берді. По указанным мероприятиям будут освоены в сентябре. Полностью освоены. 9 айдың қорытынсы бойынша, егерілмеген 7 миллиард 262 миллион 900 мың денгені толты егереміз. Мы в этом месяце все исправим, по итогам 9 месяцев 100% будет освоен. Өңірлерде Елорда мен Түркістан облысы қаржыны толық игермей отыр. Осы ретте Асқар Мамин 9 айдың қорытынсы бойынша қаржыны игермеген мемлекеттік органдар мен аймақ жетекшілеріне тиісті шаралар қолданылатындығын ескертті. Риат Шони, Аян Сәрсенбаев, қорытынды жаңалықтар. Жолдауды іске асыруға арналған жалпыұлттық жоспарды талқылау үшін белгілі экономист Сапарбай Жобаевты сараптамалық орталығымызға шақырдық. Сапарбай Досжанұлы, қош келдіңіз. Еліміздің дамуына бағытталған шараларды әлеуметтік жағынан барынша ауқымды, ал экономикалық тұрғыда тиімді жүзеге асыру үшін қалай жұмыс істеу керек? Енді мынау бізде үлкен бір саяси өзгеріс болды. Жаңа президенттің келуі жүзеге асты. Осы президентке халықтың сенімін бір толыққанды орындау үшін үкіметтің отырысында белгіленген мақсаттардың бәрін орындау қажет. Әрине, бұл өте бір қомақты, күрделі мәселе, бірақ мен ойлаймын, үкіметтің қолында өте жақсы мамандар жиналып, бюджет қабылданғаннан кейін алдындағы қойған мақсаттарды орындалады. Ең біріншісі, бұл экономикамыздың дамуын жаңағы 3-4%-дан, жаңа 4-5%-ға дейін жеткізу мәселесі. Мен бұны жерде айтар едім, мынау әлемдік үлкен мемлекеттердің арасындағы бір қақтығыстан кейін олардың экономиканың өсуіне де өте үлкен кедергілер болады. Осындай жағдайда үкімет осы экономиканың дамуын қамтамасыз ету үшін инвестициялық жобаларды жүзеге асырып, жаңағы сыбайластықтарды азайтып, үлкен мақсаттарды халықтың алдына қойған мақсаттарды экономиканы дамытуды жүзеге асырады. Әрине, бұл кезде мынау жаңағы кіші және орта бизнеске жәрдемдер, халықтың әлеуметтік мұқтаж орын бөлігіне жәрдем беру мәселелері де бірінші орында тұрады. Ал енді бүгін үкімет отырысында белгілі болғандай, 2020 жылы қаңтардан шағын және орта бизнесті тексеруге 3 жылға тыйым салу туралы шешімнің күшіне енуіне байланысты мемлекет қазынасы 200 миллиард теңгеден қағылады екен. Енді экономикалық тұрғыда осы шығынның орнын ненің есебінен толтыруға болады? Енді біздің мынау республикалық бюджетіміздің табысы бір 11 триллионға жақын, сондықтан ол 200 миллиардымыз бір 2-3% ғана болады. Сондықтан оны бір анау айтқан үлкен сом, әрине бұл үлкен қаржы, бірақ мынау біздің мемлекетіміздің масштабында ол оншалықты үлкен емес, 2-3%. Егер де экономиканы жаңа 4-5%-ға өсіретін болсақ, соның өсімі жаңа 4-5%-бен жаңа 200 миллиардты біз салықтарды жинаудың жақсы жолдарымен жаңа көлеңкелі экономикадағы біраз бізде 20% дейміз ғой, соларды ашық экономикаға шығарып ақ ол нәрсені орнын толтырсақ болады. Бұл жерде мәселе оларды жаңағы еркіндікке, олардың инвестициялық мүмкіндігін арттыру, ол одан да келешекте олардың салықтық төлеу мүмкіндігін арттырады деп ойлаймын. Жақсы, сұхбатыңызға рахмет. Сұрақтарымызға тікелей эфирде сараптамалық орталықтан жауап берген экономист Сапарбай Жобаев. Президентке 2020-2022 жылдарға арналған республикалық бюджет жобасын бағалаудың алдын ала қорытындысы таныстырылды. Есеп комитетінің төрағасы Наталья Годунова үкіметке 583 миллиард теңгені тиімді пайдалану бойынша ұсыныс жасалғанын айтты. Оның 283 миллиард теңгесі келер жылы игерілуі тиіс. Мемлекет басшысы 2 апта бұрын өткен бюджетті жоспарлау мәселелері жөніндегі кеңесте үкіметке шығындарды оңтайландырып, қаржыны тиімді игеру үшін есеп комитетімен тығыз ықпалдастық орнатуды ерекше тапсырған еді. Бүгінгі кездесудің қорытындысы бойынша Қасым Жомарт Тоқаев Наталья Годуноваға бірқатар нақты тапсырма берді.
Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев 42-тің 11-12 күндеріне жоспарланған Қытайға мемлекеттік сапары қарсаңында осы елдің CCTV телеарнасына сұхбат берді. Мемлекет басшысы өз сөзінде Қазақ-Қытай қатынастарының даму перспективаларына қатысты өз ойымен бөлісті. Күн тәртібіндегі екі жақты мәселелерден бөлек қытайлық журналистерді Қасым-Жомарт Тоқаевтың қазіргі халықаралық қатынастардағы Қытайдың рөліне және осы елдің 70 жылдық мерейтойы қарсаңындағы жетістіктеріне берген бағасы ерекше қызықтырды. Сондай-ақ президент өзге де жеке мәселелерге қатысты сауалдарға жауап берді. Соңғы 10 жылдықтар ішінде Қытай ғажап өзгеріс жолынан өтті. Менің көз алдымда болған Қытайдағы реформалар 20-шы ғасырдың соңы мен 21-ші ғасырдың басындағы ең керемет оқиғалардың бірі деп еш күмәнсіз айта аламын. Осыдан 40 жыл бұрын Қытай халқының басым көпшілігі кедейлікте өмір сүрді. Жалпы ел сыртқы әлемнен оқшау болды. Индустрия, технология, ауыл шаруашылығы салалары бойынша озық елдерге қарағанда Қытай айтарлықтай артта қалған еді. Түбегейлі өзгерістер қажет болды. Ең алдымен ұлттық экономиканың жаңғырту керек болды. Қытаймен жан-жақты стратегиялық серіктестікті нығайта беру Қазақстан үшін өте маңызды. Біз өз тарапымыздан Қазақ-Қытай қатынастарының ойдағыдай дамуына айрықша назар аударамыз. Енді шетелден бірер ақпар. Бүгін Ұлыбритания парламенті жұмысын тоқтатты. Қауымдар палатасы 5 апта демалады. Сарапшылар ел премьер-министрі Борис Джонсон бұл қадамға депутаттардың Brexit бойынша келісімге ықпал ете алмауы үшін барды дейді. Себебі Ұлыбритания үкіметі Brexit-ті 31 қазанда іске асырмақ. Отырыс бітуіне бірер сағат қалғанда парламент премьер-министрді 19 қазанға дейін Брюссельмен келісім жасауға міндеттейтін заң қабылдады. Әйтпесе елдің Еуроодақтан шығу мерзімі тағы 3 айға шегеріледі. Факсай тайфунынан Токиода мыңдаған жолаушы сапарға шыға алмады. Дауыл салдарынан әуежай мен Токио арасындағы темір жол қатынасы да тежелді. Соның салдарынан 13 мыңнан астам адам Нарита әуежайында түнеді. Жергілікті билік жолаушыларды ауыз су, азық түлік және төсек орынмен қамтыды. Факсай Жапонияға жыл басынан бері соққан 15-ші тайфун. Бұл дауылдан 60 адам жараланып, 3 адам көз жұмды. Ғимараттар қирап, электр сымдары үзілді. Австралияның шығыс штаттарында орман өртіне байланысты жүздеген адам үйлерін тастап кетті. 400-дей тұрғын эвакуациялық орталықтарға орналастырылды. Квинсленд және жаңа оңтүстік Уэльс штаттарында 140-тан астам орман өрті болып, мыңдаған гектар жер отқа оранған. Тілсіз жауды ауыздықтауға ұйытқыған жел кедергі келтіріп отыр. Мамандардың айтуынша, отты біреулер қасақана қойған болуы мүмкін. Қазір тергеу жүргізіліп жатыр. Бүгін мәжіліс әкімшілік рәсімдік процестік кодексінің жобасымен танысты. Мемлекеттік органдардың шешімі мен әрекетіне қатысты дау туындаған жағдайда азаматтардың құқығы билік тарапымен тең деңгейде қорғалуы тиіс. Бұл туралы мемлекет басшысы жуырда халыққа жолдауында тапсырды. Бүгін мәжілісте арнайы заң жобасын талқылауға ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелері, заңгерлер мен қоғамдық бірлестік өкілдері де шақырылды. Әріптесім Индира Жылқайдарова толықтырады. Адам құқы, азаматтардың қауіпсіздігі, заң үстемдік құрған саяси толысып жетілген мемлекетте толық қорғалуы тиіс. Президенттің осы тапсырмасын орындау үшін жоғарғы сот пен әділет министрлігі әкімшілік рәсімдік процестік кодекс жобасын әзірледі. Кодекс қабылданса, қоғамның басқару шешімдеріне белсене қатысу кепілдігін бекітеді. Билік органдарымен арада дау туындаса, азаматтардың құқын тиімді қорғау механизмдері орнатылады. Себебі қазір көп жағдайда дау кезінде кәсіби білікті заңгерлері бар мемлекеттік органдармен текетіресте қарапайым азамат жеңіліс табады. Жоба теңдік әкеледі дейді депутаттар. Бір жағында мемлекеттік орган, мемлекеттік аппарат тұратын болса, екінші жағында қарапайым азамат. Ол өзінің білім деңгейінің арқасында, өзінің мынау мүмкіндігінің арқасында, өзінің шындығын дәлелдеу үшін оның мүмкіндігі аз болатын. Ал қазіргі жаңа кодекстің талаптарына сәйкес билік органының оның кінәлілігі презумцияланатын болады. Мәжіліске әдеттегідей халыққа қажетті жобаны талқылауға қоғам белсенділері, тәуелсіз сарапшылар мен заңгерлер шақырылды. Себебі қоғам атынан олар жұмыс тобына өз ұсыныстарын жеткізе алады. Қатысып өз пікірімді айтуға дайынмын. Бірақ айтып отырмын ғой, ең басты мәселе осы бәрін дәлелдеп шықса, адамның құқығы, өмірі ең басты құндылық және принцип болып табылады дейді.
судьяларымыз өте белсенді болу керек дейді. Қарап отырмау керек дейді, жа, сот мемлекеттік органның басқаның жа, ақпалына түспеу керек, тек азаматтардың құқы заңның байыбымен жүріп тұру керек дейді. Я, сот бүгінге дейін тек тараптар шама-шарқынша жеткізген дәлелдерге сүйеніп үкім шығарып келсе, енді жаңа жобада судьяның өзі дәлелдәйек жинауға құқылы. Тағы бір өзгеріс, заң негізінде азамат сотқа дейін билік органына шағымдан алады, ал мемлекеттік мекеме арызданушыны шешім шығару процесіне толық қатыстыруға міндетті. Судьялардың мүмкіндігі кеңейетін болды. Бұл жоба азамат пен мемлекеттің арасындағы қарым-қатынастың жаңа парадигмасын құрады. Қазіргі таңда қарапайым жан билік шешімімен келіспесе, себебін дәлелін әкелуге міндетті болса, жаңа құжатта арызданған адамның әрекеті алдын ала дұрыс деп танылып, мемлекеттік орган өзінің кінәсіздігін дәлелдеуге міндетті болады. Заң жобасы жұмыс топтарында әлі талай талқыланады. Азаматтық қоғамның да барлық ұсыныстары ескерілетін болады. Индира Жылқайдарова, Айбын Құсанбеков, қорытынды жаңалықтар. Келесі жылы қазақстандықтар зейнетақы жинақтарының бір бөлігін жұмсай алады. Бұл ұсыныс жолдауды жүзеге асырудың жалпыұлттық жоспарын орындау жөніндегі құжаттармен бірге мемлекет басшысының қарауына жіберіледі. Зейнетақы қорында жинаған ақшасы бар азаматтар ғана ала алады. Правительстве у нас ответственным госорганом. Осы әлеуметтік мәселелер бойынша ұсыныстар мен оларды жүзеге асыру тетіктерін әзірлейтін ведомство еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі. Тиісті мерзімде олар осы мәселені зерттеп, тиісті жобаны қоғамдық талқыға ұсынады. Жыл соңына дейін механизмін әзірлеуіміз керек. Қазір бірыңғай жинақтау зейнетақы қорында 10 трлн теңгедей бар. Бұл 10 миллиондай адамның жинаған салымдары. Орташа есеппен әр адамға 1 миллион теңгеден шығады. Тәуекелдің барлығын ескеру қажет. Себебі зейнетақы қоры ол болашақтағы зейнетке шыққанда керек болатын қаржы екенін ұмытпау керек. Бас қаладағы Алматы ауданы әкімі орынбасарының жеке компания директорынан 5 миллион теңге пара алған анықталды. Елордадағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес мекемесі сотқа дейінгі тергеу амалдарын бастады. Әрі лауазымды тұлғаны жеңіл олжалы қылмақ болған кәсіпкер де қылмыстық жауапқа тартылуы мүмкін. Күдіктілер қылмыстарын толық мойындады. Нұрсұлтан қаласын сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі Алматы ауданы әкімінің орынбасарына қатысты пара алды деген күдікпен және аталған лауазымды тұлғаға пара бергені үшін жеке компания директорыне қатысты сотқа дейінгі тергеуді бастады. Аудан әкімінің орынбасары ауданды жарықтандыруға қызмет көрсету бойынша мемлекеттік сатып алу туралы шарт бойынша орындаған жұмыстар актілеріне қол қою кезінде жалпы қамқорлығы үшін жеке компания директорынан 5 миллион теңге көлемінде пара алды деп күдіктеніп отыр. Тергеу қазіргі кезде жалғасуда. Күдіктілерге қатысты олардың кінәлік дәрежесін анықтау сотпен қабылданатын болады. Сондай-ақ бүгін белгілі болғандай, ғылым қоры акционерлік қоғамы басқарма төрағасының пара алу дерегі бойынша тергеу амалдары жүріп жатыр. Осы іске қатысы бар деген болжаммен Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің ректоры да күдікке ілінді. Оған ғылым қорының басқарма төрағасына ғылыми жобаларды қаржыландыру мәселесін шешіп берген үшін 5000 ақш доллары көлемінде пара берген деген айып тағылып отыр. Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің ректорына қатысты сотқа дейінгі тергеуді бастады. Ол Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі ғылым қоры акционерлік қоғамының басқарма төрағасына ғылыми жобаларды қаржыландыруды оңды шешу және қамқорлығы үшін 5000 ақш доллары сомасында пара берумен күдіктеледі. Бұған дейін хабарланғандай, ғылым қоры акционерлік қоғамының басқарма төрағасына қатысты пара алу фактісі бойынша тергеу жалғасуда. Күдіктілерге қатысты олардың кінәлілік дәрежесін анықтау сотпен қабылданады. Осы тұста мына мәселені ескерген жөн секілді. Естеріңізде болса, биыл мамыр айында өткен кеңесте президент Қасым-Жомарт Тоқаев қарамағындағы қызметкері жемқорлыққа ұрынған жағдайда бірінші басшы жұмыстан кетуі тиіс деген пікір білдірген болатын. Ал орынбасары мен ректоры парақорлыққа барған бірінші басшылар отставкаға кете ме? Оны уақыт көрсетеді. Жақын арада мұның да хабары шықтылар. Қарағанды облысында 3 жасар бүлдіршінді өлтірді деген айыппен күдікті ер адам ұсталды. Ол бұдан бұрын кісі қанын мойнына жүктеп 9 жылға сотталған болатын, бірақ кейін жаза мерзімі 6 жыл 8 айға қысқартылған. Оның өзін толық өтемей, биыл жыл басында түрмеден босап шығады.
Қостанай облысының Әулиекөл аудандық соты қалған мерзімін жүріп тұруын шектеу жазасына ауыстырған. Себебі қылмыс жасағанда 18 жасқа толмағаны ескерілген. Бірақ өткен іс оған сабақ болмаған қоқсайды. Күні кеше ол кезінде бірге тұрған әйелдің қолынан 3 жасар баланы алып қашып кетеді. Араға 3 күн салып тұншықтырып өлтірілген сәбидің денесі табылған. Қазір көпшілікті ол түрмеден мерзімнен бұрын қалай шығарылды деген сұрақ мазалайды. Согласно пункту 2 части 1. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 87-ші бабы 1-ші бөлігінің 2-ші тармағына сәйкес, кәмелеттік жасқа толмай ауыр қылмыс жасаған жазасын өтеушілер мерзімінің 4-тен 1-ін өтеген кезінде осындай бостандығын шектеу жазасына ауыстырылады. Жаңағы Игентай Сопыжанов бізге осындай өтініш білдірген. Сот оны қанағаттандыруға міндетті. Арыс қаласының тұрғыны көршісін алдап, оның атына 3 рет несие рәсімдеген. Сол арқылы күдікті әйел өзінің көршісіне 700 мың теңгеден астам шығын келтірген деп хабарлайды облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі. Арыс аудандық ішкі істер бөліміне жергілікті тұрғындардың бірі келіп, банк карточкасында қомақты қаржы жетіспейтініне арызданған. Тексеру нәтижесінде күдікті ұсталды. Оның төленбеген несиесі болғандықтан банк карточкасындағы ақшасын пайдалана алмаған, сондықтан көрші әйелдің банк карточкасына танысы ақша салатынын, сосын өзі шешіп алатынын айтып өтінген. Осылайша жалған сылтаумен жәбірленушінің құпия кодын, деректерін біліп алып, 3 банктен 300 мыңнан астам теңгеге онлайн несие рәсімдеген. Сондай-ақ жәбірленушінің шотында тұрған жүктілік кезінде берілетін бір реттік жәрдемақысы, яғни 400 мың теңгеден астам ақшасын ұялы телефон арқылы басқарып, өз пайдасына жаратқан. Қазіргі таңда күдікті азаматшаға байланысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабы ол алаяқтық сотқа дейін тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Тергеу барысында болған оқиғаның мән-жайы анықталады. Жамбыл облысында заңсыз кен өндірумен айналысқан 2 қылмыстық топ ұсталды. Олар заңсыз әрекеттерін Жамбыл ауданы Ақбұлақ ауылына жақын маңдағы таулы жерде жүзеге асырған. Тексеру кезінде 3 автокөліктен жұмысқа қажетті құрал саймандар шықты. Сонымен қатар бағалы тастар салынған 4 қап тәркіленді. Аталған дерекке қатысты қылмыстық кодекстің 334-ші бабының 1-ші бөлігімен жер қойнауын өз бетімен пайдалану бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Оралдықтар онкологиялық диспансердің дәл түбінен жерлеу бюросын ашып алған кәсіпкердің әрекетіне наразы. Аталған емдеу нысанына күніне жүздеген науқас келеді екен. Алайда жерлеу қызметін үйлестіруші орталықтың осы жерден ашылуы көптің көңілін күптетіп отыр. Мәселенің мән-жайына тілшіміз Талғат Серқалиұлы үңіліп көрді. Бұл жерде бұрын дәріхана болыпты. Ғимараттың қазіргі иелері оны жөндеуден өткізіп, жерлеу бюросын айналдырған. Өмір болған соң бұл қызметте керек, бірақ дәл осы емдеу нысанының қасында болмағаны жөнет дейді тұрғындар. Эстетикалық тұрғыдан алғанда бұл дұрыс емес, бірақ кейде адамдардың дәл осы мекеменің қызметіне зәру болатын кездері де болады. Әсіресе ауыл тұрғындары қайда барарын білмей дағдарып қалып жатады. Сондықтан бұл қалыпты жағдай, әрі осындай мекеме қажет. Өмір бар жерде өлім бар ғой. Ол үшін қорқудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Мұның психологиялық күйзеліске әкелетіні рас, бірақ біз обыр дертінің салдары туралы онсыз да теледидардан күнде естіп көріп жүрміз ғой. Дегенмен бұл жерлеу бюросын тап осы жерге салмауға да болатын еді ғой. Болсын, бірақ дәл осы жерде емес, өйткені бұл жерге емделуге келетіндердің көңіл күйін басқалармен салыстыруға келмейді. Сондықтан бұл жерге шіркеу немесе мешіт салған дұрыс болар еді. Менің пікірім осындай. Мәселенің мән-жайын білмекке даулы мекеме де бас сұқтық. Жерлеу бюросының әкімгері былай дейді. Біз бұл жерде ем алатын науқастардың да олардың тума туыстарының да көңіліне кірбің түсіруді мақсат тұтпады. Қала бойынша дәл осы бизнесті жүргізуге арналған қолайлы орын жоқтың қасы. Барлық жерде мектептер мен балабақшалар бар. Сондықтан таңда осы жерге түсті. Облыста обыр дертіне шалдыққан 7 мыңдай адам диспансерлік есепте тұр. Емдеу нысанына күн сайын 200-ден аса науқас келеді. Қатерлі ісік анықталған тағы 100 шақты сырқатқа осы жерден ем-дом шаралары жасалады. Сондықтан жерлеуге қатысты қызмет түрін ұсынатын мекеменің көрші орналасуы ақылға сыймайды дейді дәрігерлер. Жеке кәсіпкерлерге рұқсат беретін мекеме біздер емеспіз. Ол қалалық акимат. Сол емес пе? Сондықтан ол қалалық акимат рұқсат бергеннен кейін ары қарай жаңағы менің ойымша қалған сұрақтарды соларды реттеу керек.
бірақ жаңағы этикалық жағынан ойлап қарасақ, тап қасында аурухананың жаңа ритуал сервисі болып жазылып, ол дейтін жаңа күндіз-түні жарқырап, жаңағы адамдардың көңілін өзіне қаратып тұрғанда, жаңағы онсыз да ұнжырғасы түсіп, онсыз да қиналып жүрген адамдарға бұл жығылған үсті жұдырық болады деп есептейді. Жерлеу бюросындағылар өздерінің заң шеңберінде әрекет жасап отырғанына сенімді. Дегенмен әдеп нормаларына пысқырмайтындардың әрекеті баса ұрмағанның басқамен ісі жоқ дегенде еске салатыны рас дейді қала тұрғындары. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, қорытынды жаңалықтар. Шығыс Қазақстан облысы Белоусовка кентіндегі тау-кен байыту комбинаты жабылатын болды. Басты себеп өңделетін кен осы тәріздес басқа комбинаттардан артылмайды. Кәсіпорында қазір еңбек етіп жүрген 246 адамға тау-кен саласы бойынша жұмыстар ұсынылып жатыр. Алайда жергілікті тұрғындар елді мекеннің болашағына алаңдап отыр. Өйткені кеншілер кентінің жылуы мен суы және басқа да инфрақұрылымы комбинатпен байланысты. Комбинат жабылса, жұмысшылар қайда орналасады? Елді мекеннің ертеңі қалай болатынын әріптесім Олжас Керейхан білуге тырысты. 1940-жылдары салынған бұл тау-кен комбинаты өңірдегі ең ескі кәсіпорындардың бірі. Негізінен қазылған кенді алғашқы өңдеуден өткізген комбинат техникалық тұрға тосса да бүгінге дейін тоқтаусыз жұмыс істеп келді. Кәсіпорынның жабылатын туралы мәселе соңғы бірнеше жылда көтерілген. Аяқ астынан естідік. Қыркүйектің 6-сы күні айтты. Абдырап қалдық. Бұлай бәрі тез болады деп ойламаған едік. Негізі біз бұған дайын болдық. Қайда барып жұмыс істейтінімізді ескертіп жатыр. Бос қалдырмайтын шығар деп жүрміз. Комбинатта қазір еңбек етіп жүрген 246 адамды жұмысқа орналастыру мәселесі қарастырылып жатыр. Ол үшін ауданда арнайы комиссия құрылды. Біз аудандағы бос тұрған жұмыс орындарын бірінші кезекте осы комбинатта еңбек еткендерге ұсынамыз. Сонымен қатар кейбір жұмысшыларға жаңа мамандыққа оқыту ұсынылады. Бұл ұсынысты комбинаттың басшылығы да қолдап отыр. Тау-кен өңдеу фабрикасы басшылығы кәсіпорынды жабу ең тиімді шешім екеніне көз жеткізген. 80 жылдан асқан комбинат бүгін экологиялық және экономикалық тұрғыдан еш талапқа сай келмейді. Жыл өткен сайын жасырын ақпарат емес, шикізат көзі азайып келеді. Кен көлемі азайып келеді, ал қазіргі кен байыту фабрикаларының қуаттылығын толық қамтамасыз ету керек. Сондықтан компанияның басшылығы Белоусов кен байыту фабрикасында өңделетін Ертіс кенішінің кендерін Николаев кен байыту фабрикасына ауыстыруды жөн көрді. Кенді байыту комбинатының жабылатынын естіген кеншілер кентінің тұрғындары алаңдап жүр. Себебі елді мекеннің бүкіл тынысы комбинатпен байланысты. 1996-98 жылдары болған қиындықты әлі ұмытқан жоқпыз. Ол кезде бәрі жабылды. Ешбір кәсіпорын жұмыс істеген жоқ. Елді мекен сусыз, жарықсыз, жылусыз қалды. Енді сол жағдай қайталана ма деп қорқып отырмыз. Аудан әкімдігіндегі әлеуметтік салаға жауаптылар комбинат жабылғанымен елді мекен сусыз, жылусыз қалмайды деп кепілдік беріп отыр. Қазір осы салада қызмет көрсететін басқа коммуналдық компаниялармен келісім жасалып жатқан көрінеді. Ал бүгінде өндірістік кентте 9000 адам тұрады. Шығыс Қазақстан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар. Қарағанды қаласының тұрғындары әлеуметтік желілерде облыстық перинаталдық орталыққа шағым түсірген. Бұл оқулықтарды орталық басшылығы перзентханада жүргізіліп жатқан күрделі жөндеумен байланыстырып отыр. Жылына 4000-нан астам ананы босандырып алатын орталық 1965 жылы салынған. Осы уақытқа дейін мұнда күрделі жөндеу жұмыстары мүлдем жүргізілмеген. Биыл қаражат бөлініп, патология, гинекология мен физиология бөлімдерінде жөндеу басталды дейді мекеме басшысы. Күрделі жөндеу жұмыстары барысында сондай-ақ қабылдау бөлмесі де кеңейтілмек. В ремонт вошли такие виды работ, как жөндеу жұмыстары барысында су және кәріз жүйесі толық ауыстырылады, есік пен терезелер жаңартылады. Үш бөлімшенің ішіндегі барлық палаталар толық жөндеуден өтеді. Сонымен қатар орталықтың аумағын абаттандыруды жоспарлап отырмыз. Күрделі жөндеу жұмыстарына облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен облыстық бюджеттен қаржы бөлінді. Келесі жылдың соңына дейін тапсыруды көздеп отырмыз. Жөндеу жұмыстары аяқталады, оның бәрі уақытша. Уақытша ыңғайсыздыққа шыдауға болады. Бұл бүкіл облыстан аналарды қабылдап отырған мемлекеттік аурухана. Барлығына бірдей жағдай жасалып жатыр. Мұнда қаладан да, ауданнан да келеді. Өңірлерді дамыту мемлекеттік бағдарламасы аясында Қызылорда облысында 30-ға жуық ауыл оңтайландырылды. Осылайша жергілікті басқару тетіктері жүйеленіп, бюджет қаржысы айтарлықтай үнемделіп отыр. Мәселен, Арал ауданындағы тұрғын саны 50-ге жетпейтін 8 ауыл басқа елді мекендермен біріктірілген. Шалғайдағы шағын ауылдардың бүгінгі тыныс-тіршілігін Нұрлан Жақыпбеков таныстырады.
Темір жолдың 91-ші разиязы Санияз ауылында бір ғана үй бар. Мұнда Сәрсенбай Жұмағұлыптың отбасы тұрады. Байырғы темір жолшының бүгінгі кәсібі мал шаруашылығы. Ол бір кездері шаруасы шалқыған ауылды қимастық сезіммен еске алды. Мектеп болды, 4-ші қасқа дейін. Магазин болды. Су ол кезде Сырдарияның суы тегін болып күнтіні ағып жатты. Малдың бәрі осы жерде болды. Халық малмен отырды ғой, жұмысы бар, малы бар. Енді пойыз тұрмағасын, жұмыс болмағасын, халық бәрі көшіп. Мектеп болмағасын, балдардың оқу қиын болып, сонымен көшіп кетті. 2012 жылы бұл ауылда небәрі 8 үй қалған екен. Ал тұрғын саны 50-ге жетпейтін елді мекендер басқа әлеуеті жоғары ауылдарға біріктіріледі. Енді мектеп салу керек болды, фельдшерский пункт салу керек болды. Ол халық егер перспектива болғанда ол болады неді. Перспектива болмайтын. Біз сол кезде 8 үй болып тұрғанның өзінде осы жерден халықпен сұхбаттасып келешек көшеміз деген олардың несі болды. Сонан кейін біз ол перспективін жоқ деп есептедік. Келешегі жоқ ауылдар қатарында Құмсағыз да бар. Мұнда 6 үй ғана түтін түтетіп отыр. Өркениеттің нышаны байқалмайды. 40 жыл бұрын тартылған су құбыры да тозыпты. Бұл жердегілер барғысы келеді ғой. Мектебі бар, несі бар. Бірақ енді ол жердің біздің жайылым орнына келмейді дұрыс емес. Сосын біз көше алмай отырмыз. Иә, жайылымы келмейді дұрыс емес. Бізге осы араға үйреніп қалған мал текеміз сосын отырмыз енді. Оңтайландыру мақсатында осы жақын жердегі Конту елді мекені бар, ол жерде кезекке тұрса, өтініш білдірсе екен әкіміне жер беріледі. Үй мәселесі енді айта алмаймыз, әлеуметтік тұрғын үйлер бізде беріліп жатқан жоқ, қазір мында салынып жатқан жоқ. Сондықтан енді жер беріледі кезегімен заңдылыққа сәйкес. Соңғы 7 жылда өңірде 28 ауыл оңтайландырылды. Ал бүгінде тұрғын саны 50-ге жетпейтін 9 ауыл бар. Оларға әлеуметтік тұрғыда лайықты жағдай жасау тиімсіз дейді мамандар. Сондықтан шағын әлеуеті төмен ауылдарды біріктіру мәселесі өзектілігін жойған жоқ. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңзебаев, Айтмұхамед Байділдаев, қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы. Алматыда екі күн үздіксіз жауған жаңбырдың салдарынан қаланың бірқатар көшелері мен арықтарды су басып қалды. Толассыз жауынға қоса жел күшейіп, арықтар сынған бұтақтармен қоқысқа толып, кей көшелерді су басты. Қалалық жасыл экономика басқармасы мамандарының хабарлауынша аудан әкімдіктері, аудандық төтенше жағдай басқармалары мен құтқару қызметі тәулік бойы кезекшілік жүргізді. Суды ағызу және сорғылау үшін 192 маман мен 81 арнайы техника және 22 су сору құрылғысы жұмыс істеді. Су басып қалған 10 аймақ қалпына келтірілді. Бүгін арықтар мен өткелдері тазартылуда. Келесі жылы арықтардың біразы жөнделеді дейді жауапты ведомство өкілдері. Учитывая, что у нас сарычная сеть. Алматыда 1200 шақырымнан астам арық жүйесі бар. Соның 376-сы қазірдің өзінде жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Сондықтан біз қаладағы барлық арықтарға сараптама жүргізіп, сметалық жоба дайындап жатырмыз. Яғни келесі жылы барлық ескірген арықтар жөнделеді. Бұл көшелерді су басу қаупін 70% азайтады. Ал биыл біз аудан әкімшіліктерімен бірлесіп 50 шақырым арық желілерін орнаттық. Биыл елдегі ірі 3 қалада жастарға жалдамалы тұрғын үй беріледі. Баспаналар кімдерге және қалай үлестірілмек? Ережеге сай ең алдымен азамат 29 жасқа дейінгі Нұрсұлтан, Алматы, не Шымкент қаласының тұрғыны болуы тиіс. Банкте шот ашуы керек. Ал үміткердің атында жылжымайтын мүлік болмауы қажет. Баспаналары сатып алу құқығынсыз тек жалға беріледі. Үйге ие болғандар коммуналдық төлемдерді қоспағанда айына 10-12 мың теңге төлеп жалдап тұра алады. Осылай жастарға өз үйіне бастапқы жарна жинауға мүмкіндік жасалмақ. Бағдарлама 2021 жылға дейін жұмыс істейді. Жоба нәтиже берсе, әрі қарай жүзеге асырылып, өзге қалаларда да жүргізілуі мүмкін. Қазір елде 29 жасқа дейінгі 4 миллиондай жас бар. Оның 245 мыңы Елордада, 700 мыңы Алматыда, 260 мыңдайы Шымкентте тұрады. Тапсырмаға сәйкес осы үш қалада кемінде 3000 пәтер тапсырылады. Жыл сайын 3000 пәтер тапсырылатын болса, онда осы жуық арада әрбір қалада 3000 пәтер, 9000 пәтер тапсырылуы тиіс деген ойдамыз. Бұл пәтерлік жалға берілу мерзімі 5 жыл деп белгіленіп отыр. Қазіргі таңда жергілікті атқарушы органдар осы үй сатып алу мәселесін қолға алып жатыр. Айта кету керек, жалға берілетін тұрғын үй сатып алу құқығынсыз беріледі және жалға беру тұрақтылығы 10-12 мың теңге ай көлемінде болады. Ол коммуналдық төлемдерді қоспағанда. Ертең Елордада Астана Медиа Уик медиа апталығы басталады. Орталық Азиядағы ең ірі медиа шараға жылда 2000-ден аса қонақ келеді. Биылда маңызды кездесу, конференциялар, шеберлік сағаттары жоспарланған. Медиа сала мамандары 3 күн пікір алысып, тәжірибемен бөліседі.
Сондай-ақ республикалық басты арналардың жаңа маусымының ашылу рәсімі өтіп, тың жобалар мен жаңа бағдарламалар таныстырылады. Ал жарнама мен пиар мамандарына ашық пікірталас алаңы ұсынылады. Түркияның ең ірі ақпарат агенттігінің өндіріс директоры Озгур Юрул қауіпті аймақтарда жұмыс істейтін журналистер үшін шеберлік сағатын өткізеді. Ал украиналық спикер цифрлық дәуірдегі телевизия жайлы айтады. Медиа аптаның соңғы күні видео мазмұн эволюциясымен бейімделу туралы болады. Онда қазақша сөйлейтін YouTube және сандық медиа мониторинг пен сараптама деген тақырыптарда пікір алысу болады. Основная цель Астана Медиа Уик – это развитие. Астана Медиа Уиктің негізгі мақсаты отандық медиа секторды дамыту және саладағы іскерлік қатынастарды аймақтық деңгейде ілгерлету. 2018 жылы бұл шараға қатысу үшін 2000-нан астам қонақ келген еді. Медиа индустрияның 60 отандық және шетелдік топ менеджерлері мен 50-ден астам өндірістік компаниялары қатысқан болатын. Арғыра эфир тізгінін әріптесін Айбек Қабылшаға беремін. Ол елімізде және әлемде болып жатқан спорт жаңалықтармен бөліседі. Айбек, қайырлы кеш, кезек өзіңізде. Көп-көп рахмет. Армыстар, спорт әлемінің келіп түскен жаңалықтары жетерлік. Қуанышты хабар Испаниядан жетті. Вуэлта көпкүндігінде топ жарған Астана велошабандозы Якоб Фульзанг мерейіміз тасты. Осы және өзге де жаңалықтар менің топтамамда. Алыстамаңыздар. Алматыда шахматтан ересектер арасында Азия біріншілігі басталды. Осымен 10-ші рет өтіп отырған құрлықтық жарысқа Азия мен мұхит аралдары аймағынан 70 үміткер қатысуға тілек білдіріпті. Олардың арасында осы жарыстың 4 түркін жеңімпазы жаңа зеландиялық Хеллен Миллиганда бар. Сондай-ақ бұған дейінгі жылдарда оза шапқан Иран мен филиппиндік шахматшылар да Алматыдан абыроймен қайтуды көздейді. Жарыс ережесіне сәйкес алдымен рапидтен жүлделі орындар сарапқа салынса, одан кейін классикалық шахмат 9 күнге созылады. Швейцариялық жүйе бойынша өтетін сында дәл қазір кімнің топ жаратынын дөп басып айту қиын дейді ұйымдастырушылар. Ал блиц, яғни жылдам шахматтың мықтылары жарыстың соңғы күні анықталады. Қазақстандық Гүлдана Жұматай шығыс шекпежегі бойынша әлем үздік атанды. Кореяның Чунджу қаласында хэпкидодан дүниежүзілік додада өткен болатын. Бұл спорт түрі айкидоның негізі және тайквандоның баламасы болып саналады. Сондықтан байрақты бәсекеге әлемнің түкпір-түкпірінен жүздеген қатысушы жиналды. Олардың арасында жерлестеріміз де бар. Әсіресе 65 келіде өнер көрсеткен Гүлдана Жұматай барлық қарсыласынан басым түсіп, өз мықтылығын дәлелдеді. Осылайша ол жауынгерлік өнер бойынша дүниежүзілік ойындардың алтын жүлдесін жеңіп алды. Чемпионды бүгін Елорда вокзалынан достары, туыстары және жанкүйерлері күтіп алды. 4 жылда бір рет өткізілетін жарыстардың бірі, олимпиадамен тең келетін жарыс деп санауға да болады. Қазақстан және басқа мемлекеттерден көптеген қатысушылар келді. Бәсекелестік өте жоғары болды. Үш бой өткізе келе осы жоғары дәрежелі медальді ұтып алдым. Арнамызда қуанышты жаңалық. Бақ құралдар арасындағы Бақ Лига біріншілігінің 6 дүркін чемпион атанған әріптестеріміз жақында ғана президент кубок үшін өткен республикалық турнирде топ жарған болатын. Енді міне ел ішіндегі барлық додаларда жеңімпаз атанған хабарлықтар халықаралық турнирде доп тебетін болады. Отандық бақ лигаларының арасында әрдайым асық алшысынан түсіп жүрген арнамыздың футболшылары шетелде өтетін турнирге сақадай сайтыпты. Жахан алаңындағы қарсыластарында бақылап жүргендерін айтады. Себебі бұл қазақстандық журналистердің әлемдік деңгейдегі алғашқы ойыны болмақ. Барлық команда дайын келеді, барлық команда оқу-жаттығы жиындан өткізіп жатқан кейбір командалардың әлеуметтік желілерінен көріп жатырмыз. Ең бастысы сол психология мен тактика шешеді деп ойлаймын. Хабарлық футболшылар бұған дейін елдегі жарыстарда 6 дүркін жеңімпаз атануымен қатар жақында өткен президент кубогы жүлдесінде қанжығасына байлаған сондықтан асқан әзірлікпен салқын сабырлықпен жарыс қаттанып жеңіспен оралуға бар жігерімізді жұмсаймыз дейді. Біз әрине жеңіске ұмтыламыз, команданың қақпашысы болған соң маған да көп нәрсе байланысты, сондықтан қолымнан келгенше осы команданың қақпасын ғана емес жеңісінде сақтап елге чемпион болып ораламыз деген сенімдеміз. Күдігінен үміті басым ала доп шеберлерінің соңғы 2 жылдағы жетістігі көптің назарында. Оны бүгін арна басшылығы да тілге тие кетіп алғыс хатпен марапаттады. Ринат Думанұлы жастарға жарыстан жеңіспен оралуларын тіледі. Бұған дейін өкінішке қарай елден
Қазақстанның атынан ешбір команда бармаған, бұл осы арнайы шақыруды Литва мемлекетінен ұйымдастырушылар тарапынан Сыртқы істер министрлігінен біздің команда қабыл алып отыр. Бұйыртса сол жарыстан жүлделі орын мен оралуларыңызға тілектеспіз. Хабар ұжымы, хабар команда сіздермен бірге. Арнамыздың футболшылары бүгін аттанатын жарыс Литвада 42-тің 13-15 аралығында өтпек. Дүбірлі дода 10 жыл қатарынан ұйымдастырылып келеді. Ал оған әлемнің түкпір-түкпірінен келген 25 ел атсалыспақ. Қаламды қару еткен әріптестерімізге сәттілік серік болсын дейміз. Лаура Қуанышқызы, Болотбек Табалдиев, қорытынды жаңалықтар. Ендеше әлем чемпионатында хабар агенттігінің ғана емес, қазақ елінің намысын қорғаға алып тұрған әріптестерімізге сәттілік тілейміз. Мендегі спорт жаңалықтары әзірге осы. Айбек, әлем чемпионатына баратын жігіттердің қатарында өзіңіздің де бар екендігіңізді білеміз. Жеңіспен оралуларыңызға тілектеспіз. Аумин, рахмет. Ел намысын абыроймен қорғауға барымызды салатын боламыз. Жеңісті күндерде жолыққанша бай қуатты болайық. Франция мен Қазақстан бірлесіп түсірген «Олма Джон» фильмі Римдегі тәуелсіз кино фестивалінде гран-при сыйлығына ие болды. Туынды франциялық режиссер Виктория Якубованың түсірген тұңғыш толық метражды фильмі. Хикая Алматы облысында небәрі 9 күнде түсірілген. Картина Еуропа көрермендеріне алғаш рет осы айда Парижде өтетін Қазақстандық кино фестивалінде көрсетіледі. Ал елімізде бұл туынды «Алма апа» атауымен шығады. Осымен жаңалықтарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.